Еліміздегі ер азаматтардың денсаулығы дабыл қағарлық жағдайда. Алматыда академик Жарбосынов атындағы урология ғылыми орталығы мамандарының жүргізген зерттеулері Қазақстан бойынша ер азаматтардың 15% белсіздіктен зардап шегетінін анықтаған. Орталықта өткен алқалы жиында осы мәселе қаралды. Жүйелі зерттеулер мен мәселені шешу жолдары туралы тілшіміздің бейнематериалында. Дәрігерлер тексеруге алған 25 мың ер азаматтың жартысынан көбінде простатит, варикоцеле қуығасты безінің ісігі анықталған. Аурудың асқынып кетуіне көбіне ерлердің ерен санамайтыны себеп, дейді дәрігерлер. Мәселен, ер азаматтардың 20% ғана аурудың алдын алуға мән беретін болса, 80% аурудан айығу үшін дәрігерлердің көмегіне жүгінеді екен. Әбден жаңағы приступ болғанша жүрдімде, сосын амалсыз приступ болғасын осы жаққа келдім ғой. Тастарды жаңағы уат, жаңағы безді осы жерде жаңағы еліміздегі жақсы аппараттармен ота жасап алдымды. Енді қазіргі жағдай жаман емес. Бүгінде ғылыми орталықтың бастамасымен ер адам денсаулығы бағдарламасы қолға алынып, эндокринолог, кардиолог, психолог мамандар жұмыла жұмыс істеп жатыр. Дегенмен, ауырып еміздегенше ауырмайтын жол ізде деген қағиданы естен шығармау керек, дейді мамандар. Балдарды жас кезінен қарап білу керек. Біз 600-700 баланы балдарды қарап шықтық Қазақстан бойынша. Сонда ақасы 80% ауыр екен. Тумалы ауырлар көп екен көрдік. Жаңағы ерке өскен кезде жақсы болу үшін жас кезінен, бала кезінен қарау керек. Ерлер денсаулығы және отбасылық ұзақ өмір орталықтары еліміздің барлық өңірлерінде жұмыс істейді. Ал 2018 жылдан бастап аталған орталықтарға мемлекет тарапынан қаржы бөлінбек. Гүлжан Көленқызы, Ерлан Абжанов, хабар 24, Алматы.